Тұрсын қаласындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасы есігін айқара шуға дайын. Ғимаратта 400 орындық оқу залы, заманауи технологиялармен жабдықталған білім ошағында 250 мыңнан астам оқулық қоры жинақталып, үнемі жаңартылып тұрады. Шаһардағы құрылыс алаңдарын аралаған облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев жауапты басшыларға құрылысты ширатуды тапсырды. Өңір басшысы әуежай аумағындағы көгалдандыру барысымен танысты. Сонымен қатар Өмірзақ Шөкеев мәдени рухани орталықтағы жаңа құрылыс алаңдарындағы абаттандыру барысын бақылап қайтты. Халықаралық әуежай аумағына 140 мың ағаш отырғызылды. 4 мың гектар жерге 200 мың түп қара өрік егілуде. Түркістан қаласында жақын уақытта бірнеше саябақ пайдалануға беріледі. Олардың қатарында Бекзат Саттарханов даңғылы мен Яссауи көшесінің бойында орналасқан желілік саябақ бар. Және орталық саябақ түркі бағыда ашылмақ. Сондай Хазірет Султан Қорық мұражайының аумағын абаттандыруда аяқталуға жақын. Шығыс үлгісінде салынып жатқан керуен сарай тұрғын үй кешенде болған облыс әкімі құрылыс барысымен танысты. Рухани мәдени орталықта орналасқан керуен сарай тұрғын үй кешенде жалпы аумағы 8 мың шаршы метрден асатын 125 баспана бой көтереді.